Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Мен Алманбетов Рахымжан Дүйсенович. Жамбыл облысы, Тараз қаласы, Бауыржан Момышұлы атындағы нөмірі 45-ші Қазақ классикалық гимназиясының география пәні мұғалімімін. Менің онлайн сабағыма қош келдіңіздер. Онлайн сабағымызды жүргізу барысында біз міндетті түрде үй тапсырмасына анықтама жасаймыз. Сіздерге көрсетілгендей, үй тапсырмасы жабық тест әдісі арқылы сұралады. Үй тапсырмасына назар аударуды сұраймын. Үй тапсырмасында берілген бос нүктелердің орнына сіздер тиісті жауапты қоюға міндеттісіздер. Үй тапсырмасымен таныс болған болсаңыздар, онда тексеріп көрейік. Үй тапсырмасының жауаптары төмендегідей. Арктикаға қарама-қарсы деген мағынаны береді. Өте дұрыс айтасыздар. 99% жерін мұз басып жатыр. Өте дұрыс айтасыздар. 24 миллион километр куб. Өте дұрыс айтасыздар. Минус 89,2 градус Цельсий тіркелді. Өте дұрыс айтасыздар. Винсон тау болып табылады. Өте дұрыс айтамыз. Джеймс Кук болып табылады. Өте дұрыс айтасыздар. Рауль Амундсен болып табылады. Бұл да дұрыс. Роберт Скотт. Өте дұрыс жауапты бердіңіздер. 16 елдің зерттеушілері жұмыс жасайды. Өте дұрыс айтасыздар. Құстардың 13 түрі, итбалықтардың 5 түрі мекен етеді. Бұл да дұрыс. Ең үлкен пингвин император, ал ең кіші пингвин Адели, мекен етеді Антарктида материгінде. Дұрыс айтасыздар. Енді үй тапсырмасы Антарктида материгіне байланысты болатын болса, біздің сабағымыздың тақырыбы қалай болмақ? Дұрыс айтасыздар. Сабақтың тақырыбы Антарктика және Антарктида. Әртүрлі мемлекеттердің халықаралық ғылыми ынтымақтастық зонасы. Зерттеулердің жетістіктері және келешегі. Материкті зерттеудегі ресейлік, кеңестік, қазақстандық зерттеушілер мен ғалымдардың үлесі. Сабағымыздың мақсаты Антарктида жайлы әртүрлі мемлекеттердің халықаралық ғылыми ынтымақтастық зонасы туралы сипаттама жасап, зерттеулердің жетістігі мен келешегі жайлы ақпараттарды жинақтап, зерттеушілер мен ғалымдардың еңбектеріне талдау жұмыстарын жүргізеді. Мақсатпен таныс болған болсаңыздар, онда сабағымызды бастаймыз. Сабағымызды бастау үшін мен сіздерге шеңберлі ақпарат әдісі арқылы менің ойымша тапсырмасын ұсынамын. Тапсырмада сіздерге мәтін берілді. Мәтінге мұқият қараңыздар. Антарктида. Рауль Амундсен өлерінен бірнеше ай бұрын журналистерге берген сұхбатында Арктика мен Антарктидадағы мұзды шөлдер туралы әңгімелей келіп, Амундсен, сіздер оның қандай әдемі екендіктерін көз алдарыңызға елестете алмайсыздар. Мен сонда қайтыс болуды қалар едім, деген болатын. Ағылшындар Антарктиданы капитан Гук ашты деп пайымдаған. Ал Шокальский мынадай сипаттамалар келтіреді. Ол былай деп жазады. Кук оңтүстік жарты шарды 1003 күн болды. Оның ішінде 60 градус оңтүстігіне қарай небәрі 75 күн, мұз маңында 80 күн жүзді. Ал Беллинсгаузен экспедициясы 535 күнге созылған сапарында 60 градус оңтүстікте 122 күн болды да, өте қиын, қауіпті мұз таулар аралынан 100 күн дегенде жүзіп өтіп, бүкіл оңтүстік полюсті Антарктида жерін айналып шықты. Рауль Амундсен 1911 жылы 20 қазанда жорыққа шықты. Ол өзінің ниеті туралы Скотты алдын ала құлағдар етіп қана қойған жоқ. Соған қол ұшын беруге де әзір еді. Амундсен оған өзінің Гренландиялық төбеттерінің бір бөлігін ұсынды. Егер ағылшын экспедициясы осы күшті, мықты және жақсылап үйретілген иттерден бас тартпағанда, полюске көзсіз ұмтылу немен бітерін кім білсін. Сіз білесіз бе, Антарктидада Мирни деп аталатын қала бар.
Себебі онда тұңғыш экспедицияны совет ғалымдары ұйымдастырды. Сомов басқарған экспедиция құрамында 400 адам жұмыс істеді. 1957 жылы Америка экспедициясының ұшақтары Антарктида мұздарының арасынан жасыл алаңды көрді. Оны зерттеуге совет ғалымдары ұшып барды. 1911 жылы Қызылды мекенді ең алғаш ашқан аустралиялық геолог Гриффит Тейлор. Ең алғашқы зерттеушілер Антарктиданың құшағындағы қызыл түсті беймәлім балдырлардың кінәсінен пайда болды деген тұжырым келген болатын. Алайда кейіннен қызыл түстің су құрамында темір оксидінің көп болуы әсерінен шығатындығы толықтай дәлелденді. Шығыс Антарктиданың даласында, құрғақ даласында, Тейлор мұздығынан шығып жатқан тасқын су қанды сарқырама деп аталады. Сіздерге ұсынылған қызықты деректерге мән беріңіздер. Мән беріп болған болсаңыздар, мен тапсырма құрастырып қойған болатынмын. Менің ойымша тапсырмасы: Антарктиданың табиғаты өте ерекше. Жер бетін мұз басқан, климаты өте суық, өсімдігі мен жануарлар әлеміне жұтаң болғанымен, онда еш жерде кездеспейтін түрлер мекен етеді. Дұрыс. Иә, тапсырмаға сәйкес ақпаратты беріп отырсыздар. Антарктиданы алғаш ашқан ол ағылшын саяхатшысы Джеймс Кук. Дұрыс. Ақпаратқа бұрыс жауап сәйкес келеді. Оңтүстік полюсті ашқан соң Роберт Скотт қайтыс болды, ал Амундсен ит жеккен шаналармен аман сау оралды. Өте дұрыс айтасыздар. Антарктида жайлы зерттеулердің көп нәтижесі совет ғалымдарына тиесілі. Бұл да дұрыс. Мәтінге сәйкес келеді. Қызылды мекен беймәлім балдырлардың кінәсінен деген тұжырым шындыққа жанасады. Бұрыс. Иә, дұрыс айтасыздар. Оның жауабы жоғарыда көрсетілгендей темір оксидіне тікелей қатысты еді. Келесі тапсырма: оқулықпен жұмыс. Сабағымызды жинақтау мақсатында жұптық жұмыс. Яғни, бізбен сіздің арамызда сандарды сөйлету. Берілген сандарға назар аударыңыздар. 14-те 1 миллион километр квадрат, 2300 метр, 1772-75 жылдар, 45 жыл, 1820 және 28 қаңтар, 1823 жыл, 1838-1842 жыл, 1839-1843 жыл, 1840 жыл, 1882-83 жыл, 1901-1904 жыл, 1908-1909 жыл, 1911-14 желтоқсан, 1912 жыл 17 қаңтар, 1957-1958 жыл. Сандарға назар аударып болған болсаңыздар, оқулықта осы сандарға қатысты ақпараттарды көріп жинақтап болған болсаңыздар, онда біз жауабын тексерейік. Дұрыс айтасыздар, материктің жер көлемі. Дұрыс айтасыздар, ондағы мұздың орташа қалыңдығы. Дұрыс айтасыздар, Джеймс Кук саяхаты. Дұрыс айтасыздар, Джеймс Кук саяхатынан кейін 45 жыл материкке ешкім зерттеу жасамады. Материктің алғаш ашылған күні. Өте дұрыс айтасыздар. Уэдделл теңізін ашты. Дұрыс айтасыздар. Чарльз Уиклс оңтүстік магниттік полюсті іздестірді. Нәтижесінде Бат, Накс жағалаулары мен Шеклтон қайраңды мұздығымен Уилкс жерін зерттеді. Росс өзімен аттас теңізді және аралды ашты. Дұрыс айтасыздар. Антарктида құрлығы үшін ақш, Франция, Ұлыбританияның арасында бәсекелестік үдей бастады. Бұл да дұрыс. Алғашқы халықаралық поляр жылы деп аталды. Назар аударамыз әр ақпаратқа. Роберт Скотт Эдуард 7-ші түбегін ашты. Трансантарктикалық тауды Росс қайраңдары мұздығын Виктория жерін зерттеді. Эрнест Шеклтон Бирдмор мұздығы поляр үстіртін ашты. Рауль Амундсен оңтүстік полюске жетті. Роберт Скотт оңтүстік полюске жетті. Халықаралық геофизикалық жыл деп аталды.
яғни барлық ақпаратқа дұрыс жауап бердіңіздер. Келесі тапсырма қолдану мақсатында сіздерге менің деп аталатын әдіс арқылы шығармашылық жұмыс беріледі. Мен болашақта Антарктидада полярлық бекет ашамын. Ержүрек теңізшілер ізімен. Антарктида жері ғылым үшін, бейбітшілік үшін зерттеледі делінген ізді жалғастырамын. Яғни берілген тапсырмаларды сіздер өздеріңіздің мұғалімдеріңізге зерделеуге ұсынасыздар. Әрбір тапсырманы сіздердің мұғалімдеріңіз мұқият қарап, оған зерделеу жұмыстарын жүргізеді. Дескриптор бойынша сіздер өз ойларыңызды қосымша ақпараттар негізінде ортаға саласыздар және тұжырымдайсыздар. Келесі сіздермен кері байланыс жүргіземіз. Яғни білемін, білдім, білгім келеді. ББ кестесін толтыру. Рефлексияны толтырып, өздеріңіздің мектептеріңіздегі мұғалімдеріңізге ұсынасыздар. Үйге тапсырма 108 сағат деректі фильмін көруді сіздерге ұсынамын. Назарларыңыз үшін рахмет.